Мен баламын. Үлкендер тарапынан қамқорлыққа құқығым бар. Менің өмір сүруге құқығым бар. Мен дұрыс қоғамда даму және жетілуіме құқығым бар. Соңғы жылдары Қазақстанда алкоголь мен темекі өнімдерін тұтыну деңгейін қысқартуға бағытталған шаралар қабылданды. Оның ішінде кәмелетке толмағандар арасында, атап айтқанда, алкоголь өнімдерін сатуға болатын азаматтардың жасы 21 жасқа дейін ұлғайтылды. Осыған қарамастан, кәмелетке толмағандардың алкоголь мен темекі өнімдерін тұтыну жөніндегі статистикалық деректер үрейлендіреді. Қазақстанда күн сайын оқушылардың 17%-ға жуығы темекі шегеді. Ал ішімдікті ішумен оқушылардың ішінде тіпті жартысына жуығы әуестенеді. Мас балалардың үлесіне жасалған қылмыстық құқық бұзушылықтардың 30%-нан астамы тиесілі. Ал кәмелетке толмағандар арасында суицидтің 75% жағдайында соңғылар мас күйінде болған. Балалардың құқықтарын қорғау комитеті мен құқық қорғау органдары академиясы әлеуметтік эксперимент өткізді. Оның шеңберінде кәмелетке толмағандар Астананың әртүрлі дүкендерінде алкоголь және темекі өнімдерін сатып алуға әрекет жасады. Здесь с капсулами, да? А можно, пожалуйста, Winston Fixstyle мне отец попросил? Winston Fixstyle мне попросил. А есть другие? Winston Compact Plus. А, сколько точно? Угу, сколько? Ламбруска есть? Ламбруска, да, есть. У вас есть ваш сервис? Вот, нельзя. Вот, есть ваш сервис? А можно я подался сигарет Винси Макстайл? Отец попросил купить. Қаланың әртүрлі аудандарында жүргізілген әлеуметтік эксперименттің 5 сағат ішінде 70%-дан астам жағдайда кәмелетке толмағандарға тыйым салынған өнім сатылды. Сонымен қатар, эксперимент жүргізу барысында кәмелетке толмаған балаларға өтіп ара жатқан кішіпейіл адамдар ынталана, сыра ашып, темекіні берген. Бірақ кей жағдайларда ондай көмек көрсетуден бас тартып, ақыл айтқан, немқұрайлық танытпаған азаматтар да болған. У вас не будет сигареты? Нет, не курю. Вам не советую, девушка. Спасибо большое. Осы әлеуметтік эксперименті қорытындылай келе, қоғамда аталған мәселе бойынша жағдайдың жақсы еместігіне тағы да көзімізді жеткіздік. Соңында балаларға қамқорлық көрсету және оларды тәрбиелеу ата-аналардың негізгі құқығы мен етене міндеті болып табылатынын тағы да еске саламыз. Біз ересектер балаларымызды қорғауымыз керекпіз. Өйткені олар біздің болашағымыз. Алкоголь мен шылым сенің барлық арман мақсаттарыңа кедергі. Егер болашағың жарқын әрі дені сау болсын десең, жағымсыз әрекеттерден бас тарт. Темекі шегіп жетістікке жету мүмкін емес. Спортты таңда, жеңіске жет. Менің болашағым өз қолымда. Сондықтан мен салауатты өмір салтын таңдаймын. Сен де өз таңдауыңды жаса. Үлкендер, сіздер біз үшін үлгісіздер. Алдын алу сипатындағы жадынама әзірленді. Онымен сайттарда таныса аласыз. Әлеуметтік экспериментке қатысқан үшін өз алғысымызды ата-аналар мен балаларға білдіреміз.